Кезекте спорт жаңалықтары. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Шымкент қаласы, Сарыағаш және Келес аудандарының құрметті азаматы Нұржан Смановтың жүлдесіне арналған 20-шы халықаралық турнир басталды. Дүбірлі дода Келес ауданында бокстан кіші жасөспірімдер арасында өтіп жатыр. Бокс бәсекесіне көршілес Өзбекстан, Тәжікстан елдерінен және елімізден Шымкент қаласы мен Түркістан облысының барлық аудан қалаларынан 200-ден астам былғары қолғап шеберлері қатысып жатыр. Жұдырықты жігіттер 4 күн бойы 13 салмақ дәрежесінде мықтыларды анықтайтын болады. Бокса қатысқаныма бір жыл болды. 35 килограмм қарсыласымнан мықты әдемі өтті кездесу. Болашақта мықты боксер болғым келеді. Бүкіл Қазақстанға атым шығаруға. Халқымыз арқаламыз сияқты өсеміз енді. Нұржан Смаш жүлдесіне арналған турнир 1997 жылдан бастап өткізіліп, көптеген жас спортшылардың шеберліктерін арттырып жатыр. Спорттық сайыстың ашылу салтанатына Келес ауданының әкімі Жәнібек Ағыбаев арнайы қатысты. Аудан басшысы көпшілікті спорт мерекесімен құттықтап, Нұржан Смаштың иығына шапан жапты. Бұл енді жарыстың маңызы зор. Негізі осындай жарыстар көбірек өткізілу керек. Біз кезінде өзіміз Серік Қонақбай ағамызға қарап өскенбіз. Сол кісі сияқты болсақ, сол кісіні көрсек, сап көрсек ол кісілер деген заты. Міне осы турнирдің арқасында міне жылдай сайын өтіп жатыр. Мына аудан әкімшілігі де осы спонсор болып отырған осы ағалдарымызға рахмет. Нұржан Дініқұлының халықаралық аренада спорттан әуелі жетістіктерге жетіп, ел намысын қорғап, Қазақстан Республикасының әнұранын шырқатып, туын желбіреткен азамат ретінде жақсы таниды. Ол өзінің еңбекқорлығы, қайсар мінезінің арқасында көптеген жетістіктерге жетті. Келес өңірінің тумасы өзінің 15 жылдық спорттық карьерасында 52 медаль ұтып алып, оның ішінде 35-і алтын, 9 күміс, 8 қола медальдардың иегері атанған. Көптеген жас жеткіншектерге жол көрсетіп, белін болған Нұржан Смановты келес жұрты қатты жақсы көреді. Айта кетейік, спорттық сайыс Абай ауылында орналасқан Әшірәлі Кенжеев атындағы аудандық мәдениет үйінде 16-20 мамыр аралығында жоспарланған. Жасыр Өкіматай, Асхат Мырзахметов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.